Барлықтарыңызға сәлем. Бүгін информатика пәні бойынша ары қарай жалғастырамыз. Бұл жолы біз 7-ші сынып оқушыларына арналған оқулықты Алматыда баспасымен өтетін боламыз. Бұл жерде біз алдыңғы сабақтарда біз соңғы рет брейк циклын басқаруды біз өткен болатынбыз. Егер алдыңғы сабақтарды қарамасаңыздар, онда қарауға кеңес береміз. Біз бүгін ары қарай жалғастырып else бойынша өтетін боламыз. Біз ол циклды басқару кезде бір алдымен біз continue-ді өттік, ол келесі қадам өткізер, break-ті өттік, жалғасты, яғни үзілді өттік, және else деген бар. Else деген нәрсе бұлардың өзгешелігі, бұл неге қараңыздар. Continue әрбір шарт сол циклдың ішінде орындалады. If break болсын, if break болсын, continue болсын, екеуі де осы циклдың ішінде орындалады. Циклдың ішінде орындалатын нәрсе. Шарт сонда шарт кездессе, мысалы, continue бір шарт қоямыз, егер сол шарт орындалса, онда continue келесі қадам өткізер. Сол break сол нәрсенің сол шарттың ішінде егер break болатын болса, онда сол шарт орындалған кезде сол циклдан тоқтап сыртқа шығарып жібереді. Енді else деген бар. Else деген нәрсе бұл осы шарттар барлығы орындалып, циклдар бәрі орындалып болғаннан кейін келесі бір қадамы. Яғни біз while кезде бір басында шарт қоямыз ғой. Сол шарт орындалып болғаннан кейін өзі тоқтайды ғой, бірақ сол істелгеннен кейін келесі жаңа бір қадам. Егер біз бірден 10-ға дейін сандарды шығару керек болатын болса, бірден 10-ға дейін. Онда бірден 10-ға дейін сандардың бәрін шығарып береді, сол жерін тоқтайды. Бірақ else болатын болса, ол 11-шісі қадам ретінде жүріп кетеді. Оны мен былай түсіндіре салайын. Негіз else деген өте керемет нәрсе. Мысал айтайық, for i in range, біз 10-ға дейін дейтін болсақ, және бірден бастап 11-ге дейін дейік, яғни 10 сан шығарайық, сөйтейік та print i-ді шығарамыз, және end бір жолға шығарайық осыны. Міне қарап тұрсаңыз, бәрі бір жолға шықты, иә? Енді бұл жерде біз қандай break continue қойған жоқпыз, қараңыздар. Бірақ else кезде енді continue дейтін болсақ, мына жерде break-ті де бір сыпыра, continue-ді сый салайық мына былай. If дейміз i пайызы қанша болса, мысалы i егер тең-тең 3 болса, онда өткіз жібер. Continue дейік. If i тең-тең қанша болса, мысалы осы жерге дейін бір көрсетейін осы, осы жерге дейін мысалы. Қарап отырсаңыздар, мына жерде арамызда 3 деген сан жоқ, өйткені ол келген кезде өткізіп жіберді, иә? Енді мына жерде if i тең-тең 7 болса, онда break дейік. Қарап отырсаңыздар, мына 3 деген мына жерге келді, бірақ 7 кездесіп қалды, мына ары қарай жүрген жоқ та тоқтатпастан. Сонда бұл жерде бізде енді else деген нәрсе бар. Else деген нәрсе бұл осы мына for loop-пен пара-пар сомен басында болады. Себебі мына шарт орындалып болғаннан кейін мына жерде print мысалы біз циклымыз аяқталды. Цикл бітті. Бітті дейсің ғой. Міне цикл бітті деген нәрсе келді. Сол кезде қарап отырсаңыздар, мынау бітті, бірақ шыққан жоқ па? Неге шыққан жоқ? Себебі бізде мынау осы циклдың ішіндегі break орындалып кетті да, сөйтті де break орындалғаннан кейін мынау бүкіл цикл аяқталды. Яғни else та осыған тиесілі. Бұл түсінікті ма? Егер де мысалы айтайық, мынаның арасында 17 деген болсын, әрине бізде ол үлкен ғой, біз 11-ге дейін сан, бірақ осылай болатын болса, міне қараңыздар. Міне осындай сан болатын болса, мынау бүйтіп сан жазып келді де, мынау 10-ға дейін бар, бірақ брейк бәрі орындалған жоқ қой, цикл үзіліп қалған жоқ қой, сол үшін мынау бәрі орындалып болғаннан кейін келесі қадам, яғни бізге 10-ға жетті, келесісі ол else орындалады. Осылардың бәрі орындалып болғаннан кейін мынау орындалсын деген нәрсе бар. Сол кезде бітті шығады. Әрине мынандай нәрсе бар ғой, егер мынау else-тің бізде мысалы мынандай бір мысал келтірейін. Егер осындай болса қалай болар еді? Осындай болса да дәл осындай нәтижені шығарып тұр ғой, онда не айырмашылығы бар деп тұр ғой. Бірақ қараңыздар, егер де мынаны мынандай болатын болса, бұл қалай болады? Бұл былай келеді де бәрі бітті барады, бірақ біздің жағдайда мынандай болып тұр ғой. Егер де мынау else болған кезде мынандай болады, а егер else болмаса былай кетті. Сол үшін else деген нәрсе бұл, яғни міне мына жерде print ол мынаған қатысты емес. А егер else қоятын болсақ, бұл осы циклге осы циклдың ішіндегі бір мүшесі ретінде жүреді else. Себебі break
else екеуі бір-біріне қарсы кері жүреді. Егер break орындалып қалса, else орындалмайды. Егер break орындалмаса, онда else орындалады. Міне осындай нәрсе бар. Мысалы қараңыздар, егер бұл жерде бізде мынау қалай отыр. Егер break орындалып тұр ғой, сол үшін else орындай алмай қалады. Бір-бірін керіп керісінше. Ал егер де мысалы мынау жерде break орындалмай қалған кезде бізде бітті орындалып кетеді. Міне негізгі айырмашылығы және ол негіз. Енді бұл нәрсе неге пайдалы? Мысалы айтайық, біз енді жайсандар деген өтіп отырмыз ғой, мысалы біз тексеру керек болсын жайсандарға. Бізде бір сан бар. Сіздер енді екі ретті деген әлі өте болған жоқ шығарсыз, бірақ енді сонда да мысалы бізде тексеру керек. 3 деген мысалы 3 біз өзіміз кез келген санды береміз. N деген мысалы өзіміз береміз, осыны тексереміз. Бұл жайсан ба әлде қосарлама саны ма? Яғни жайсан деген тез өзіне және бірге ғана бөлінетін сандар. Оны қалай дейсің? For I in range дейімізде осы санға дейін жазып шығамыз. Енді біз қаншадан бастағанбыз? 2-ден бастағанымыз дұрыс, себебі осында. Сөйтеміз де тексереміз. If дейміз, n деген санымыз процент айға болса, тең-тең 0 болса, онда break дейміз. Әйтпесе print n жай сан. Деген осындай шарт қойық. Мысалы айтайық. Енді қараңыз, өзіміз беріп көрейік. Біз мысалы 9 деп деген берейік. Бұл 9 деген 9 деген сан бар, иә? 9 деген. Қарап отырсаңыздар, бұл ешқандай нәтиже шыққан жоқ. Сонда мына жерде бұл жерде мен print break орындалып кетті, себебі былай жазайық. N міне осындай бір жаз қоямын. Мысалы айтайық. Біз 9 деген санды береміз. Бұл 9 саны 3-ке бөлінгеннен кейін, яғни бөлінгеннен кейін жай сан емес, иә? Сол сияқты мысалы біз 11 деген санды берейік. 11 деген сан бұл жай сан. Не үшін? Қараңыздар мысал ретінде. Себебі менің шартым бойынша, егер де мынау айымыз бөлінетін болып қалса, онда ол өзіне ғана жай сан болады. Егер ол не болатын болса, жай сан. Яғни мына break орындалып кететін болса, мына орындалмайды. Мына break орындалмаған кезде ғана else орындалады. Мысалы түрлі 31 де берейік. 31 жай сан. Иә? Ал енді қараңыздар, мысалы 30 деген санды берейік. Бұл енді білеміз ғой, енді жай сан. Бұл 30 саны 2-ге бөлінгеннен кейін жай сан емес. Осы секілді былай істесек болады. Бүкіл сандарды, жай сандардың бәрін шығару. For in range айталық, біз беретін енді n-ді бермей қойық. 100-ге дейін сандардың жай саны немесе жай сан емес екенін тексеріп көрейік. Бұл жерде қайтамыз. Не жерге i деп бердік, не жерге j деп бердік та, бұл жерде қандай айға дейін. Сөйтеміз де осының бәрін жазып шығайық. N деген not defined, яғни бұл жерде біз жерде j бөлінген айға жоқ, керінше. I бөлінген J-ге. Былай істейік. Дұрыс бәрін кодты бәрін өзгерте бермеу үшін. N-ға дейін дейік та, мынаны N деп беріп отырайық. Сол кезде бізде бәрі дұрыс болады. Енді қараңыздар. Міне. Міне мына жерде барлығы жайсан, жайсан еместер бәрін көрсетіп беріп отыр. Яғни 19 деген жайсан, анау жайсан емес, міне барлығы реттері. Үлкен сандардың барлығын қайсысы жан, қайсысы жайсан, қайсысы жайсан емес екенін көрсетіп отыр. 61 деген жайсан дейді. 83 деген жайсан, 97 деген жайсан. Енді қараңыздар. Мына жерде мынандай нәрселер бар, иә? Барлығы. Бірақ қарап отырсаңдар, барлығы былай жүріп кетті ғой. Сол үшін енді мен бит слайд мынаның ішіне әрдайым брейкті шығарып отырайын, тек қана жайсандарды шығарып отырайын. Және жайсан деп былай жазылайын. Яғни біздің жерге тек қана жайсандар шығарып тұр. Не жерден? 2-ден бастай берейік, себебі жайсанды 2-ден бастаймын. Міне 2, 3, 5, 7, 11. Егер бұны жайсан деп жазбайық, былай жазсай салайық. Өйткені мынау бәрі түсінікті болу үшін. Енді
bir жолға жазайық. Сол кезде бүкіл жай сандар 2-ден, яғни 1-ден 100-ге дейін сандардың, 2-ден 100-ге дейін сандардың бүкіл жай сандардың тізімін шығарып берді. Міне осылай оңай шығады. Бұл енді екі рет циклмен жүрді. Бұл жерде бізде else-тің. Не үшін else? Өйткені мынаны қарап отырсаңыздар, мынау else ол мына for loop-қа тиесілі. Я түсінді ме? Так. Бұл енді else-ке байланысты жайнен жай сандарды бірден түсіндіріп өттім. Енді мына блок схемасын көріп отырсаңыздар, бұл циклдан бөлек циклге тиесілі болғанмен сол сияқты while-да да дәл осылай жұмыс істей береді. While шарт орындалып болғанша жұмыс істейді, орындалған кезде while өзі тоқтайды, сөйтеді де else жұмыс істейді. Егер арасында break болмаса, егер break болса, онда ол else-та жұмыс істемейді. Дәл осыған ұқсас. Мысал ретінде тағы да дәл осыны алатын болсам, while енді қалай қалайын? Мысалы while деген сөз оңай мен түсіндірейін. Егер I деген алғашқы мәніміз болса, I тең мысалы 1 болатын болса, және осы while I мысалы бізде өзіміз енгізгенше деп айтайық. I тең-тең I кіші 10-ға болғанша жұмыс істейді да, сөйтеді print I-ді шығарып отырсын, иә. Бұл енді біз айтқан кезде кәдімгі бір шексіздікке кетіп қалды. Себебі мен инкрементті ұмытып кеттім. Егерде инкремент деген нәрсе бар, әйтпесе менде шексіздікке кетіп қалған. Міне барлығы бір 9-ға өшірген жұртты 9-ға дейін тоқтады. Міне осыны мен дұрыстау жазу үшін бір жолға жазылайын. Мысалы 1, 2, 3, 4, 9-бен. Тіпті 11-ге дейін деп, или тең дегенше алайын, яғни 10-ға тең болғанша деп. Сол кезде мына 10-ға дейін тең болды. Енді арасында біз айттық, иә, мына жерде if дейміз, егер дейміз, if i-ымыз тең-тең 3 болса, оны өткізіп жібер, continue деп. Иә? Сол кезде мысалы бір continue деп қайтадан шексіздік болады. Мына жерде шексіздікке кетіп қалды. Не үшін? Себебі бізде әрдайым өспей тұр ғой, сол үшін мына жерде қате болып тұр. Мынаны өшірейін де. Мен continue-да осындай кезде тоқтап қалмау үшін мына i-ды әрдайым мына циклдің басында жіберейін. Сөйтіп мынаны алғашқысын 0 деп ала берейін. Міне былай. Қарап отырсаңыздар, міне 3 тастап кетті. 3-ті тастап кетті және мынау 0-ге тең болған жерге 10-ға дейін. 3-ті тастап кетті. Егер дейміз, арасынан if i тең-тең 7 болса, онда break дейміз. Break дейміз. Сол кезде мен 1, 2, 3 деді да, 7 болды, тоқтап қалды. Сол сияқты while мен тұспа-тұс else-ті осы жерге жазайық. Енді print осы жерге бітті деп алайық, бағана өзіміздің мысалы сияқты. Егер қараңыздар, мынаның арасында break болғандықтан мынау бітті болмай тұр. Егер де мына жерге 17 қоятын болса, әрине ол break орындалмайды ғой, сол үшін соңынан бітті деп шығады. Дәл-ме-дәл for loop-пен бірдей ұқсас жұмыс істеді. Бұл түсінікті шығар енді. Егер де мысалы не үшін, егер мынау else болмаған кезде былай істейтін болса, онда ол print келесі маған тиесілі емес. Себебі мына жерде егер if break орындалып қалса да бітті деген print болып шыға береді, шыға береді. Бұл жерде де енді жай сандарды табуға болады, бұлай уақыт құртпай ақ қояйын. Жалпы түсінікті шығар енді else-тің негізгі қызметі. Енді бірінші практикалық жұмыста ұзындығы n. Так, міне. Бірінші практикалық жұмыс мына жерде жалған. Ұзындығы 1-ден 20-ға дейін бүкіл сандар тізбегі берілген. Осы тізбекте тек 10 сандардан тұрса, онда тізбектің қосындысын айтпесе, тізбекте теріс сан бар, жауабы экранға шығатын программа құрастыр деген. Бұл жерде қалай істейміз? Бұл жерде өте керемет мысал ретінде болады негізі. Өйткені мен енді for loop-пен түсіндіре берейін. Бізде n деген бар алғашқы. N дегеніміз input. Дәл осындай мысалмен келтіретін болсақ, үлкен n тең деп алсақ, сөйтейік та осы жерде цикл жүреді for i in range n-ға дейін деп, n-ға дейін. Бүйтеміз, егер дейміз, if дейміз, не істесек, бұл жерде мынандай шарт бар, тізбекте теріс сан бар деген нәрсе бар. Сол кезде бізде break болу керек. Қараңыздар. If i pious 2 тақсан де теріс сан дегеніміз ғой, тақсан емес, теріс сан болса деген сөз. Теріс сан болса, яғни 0-ден кіші болса, онда бізде break болады. Бірақ break-ке дейін бізде мынау сообщениені, нені жіберу керек хабарламаны, бұл бізде print арқылы консольда тізбекте
Теріс сан бар деп шығару керек. Әйтпесе, мына жерде else else емес, енді әрине бізде бірден мына жерде сумма болатын болса, s тең 0, 0-ден болатын болса, алға шықса, s қосу тең не болады? I-ымызға да, мысалы I-ымыз. I-ымыз емес, бұл жерде негізі I деген нәрсе емес, бұл жерде A деген нәрсе ғой. Негізі A деген біз өзіміз енгізетін сан. Integer input. Ал мына жерде біз I-дан тексереміз, A-ны тексереміз, сөйтеміз A-ны қосып отырамыз. Сөйтеміз осыны қосып өтірдік, бірақ мына жерге енді print S деп жазатын болсақ, бұл жерде бізде қате болып тұрады. Бір нәрсені ескерейік. Мысалы 5 деп берейік. 2 3 5 6 7 дейтін болсақ, я 23 дұрыс шықты, я. Егер де мынау екінші мысалды қараңыздар, енді 5 деп алайық. 2 3 5 4, бірақ соңғысын минус 3 деп алайық. Бізде тізбекте теріс сан бар деді, бірақ нәтиже қайтадан шығарып берді. Сол үшін осындай нәрсе қателік болмас үшін мынау for loop-тың тұспа-тұс else деп қоямын да, яғни мынау break орындалған кезде мынау орындалмайды, айтпасам мынау орындалмаған кезде мынау орындалады деп осылай жазу керек болады. Міне, қайталап мен жұмыс істеп көрейін. Және мына жерде s тең ғой енді. Мына жерге s тең деген нәрсені де бірдей қылып жасайық. Тура. Біздің берілгенмен бірдей болсын. S тең дейді. Міне, мына мысалды келтірдім, 5 берейік. 2, 3, 5, 6, 7. S-тен 23. Екінші мысалды қараңыздар енді. N 5-ке тең. 2, 3, 4, минус 3. 2, 3, 5 деген бар. 5, минус 3 болсын. Сол кезде тізбекте теріс сан бар деді, нәтижені шығарған жоқ. Міне осылай оңай шықты. Бұл енді for loop-пен шығардым. While loop-пен де for loop-пен де шығаруға болады. Міне while loop-ын бірде бір тура осылай шығарып берді. Мына жерде while loop арқылы да шығарған. Енді while loop-пен де шығаратын болсам, оны былай шығарамын. Бұл жерде басқа есеп бар. Ол екінші есеп екен ғой бұл. Екінші тапсырма. Екінші тапсырманы, практикалық тапсырма, санның цифрлардың құрамы 5-тен кіші цифр болмаса, онда мұндай сан мықты сан деп атайды. X натурал саны берілген, осы сан мықты сан болса, онда я әйтпесе жоқ деп шығар. Яғни бұл не дейді? Бұл жерде 5-ке қатысты. Егер де 5-тен кіші цифр болмаса дейді та, 5, яғни 5-ке тең немесе кіші сан болмаса, онда я шығу керек. Мына жерде 5 бар міне. Ал мына жерде үлкен сан болсын, бірақ 4 болғандықтан бұл мықты санға жатпайды, яғни жоқ деп шығару керек. Енді бұл жерде while мен шығарған. Әрине, мен while мен шығарсам болады. While мен де for мен де. For мен шығарып көрсете салайын. Бұл жерде for мен шығару үшін n деген мынандай сан болатын болса, өзіміз беретін. Сөйтеміз үшін f for n. Бұл жерде сандармен болғандықтан мен былай істейін. Ол жерде сандар болғандықтан мен n-мен жұмыс істеу керекпін. Шексіздік келген. Негізі for-мен ыңғайсыз болады. Өйткені біз сандармен өлшейміз, сол үшін while-мен жұмыс істеу керек. While не істейміз? N-іміз тең-тең болғанша, или 0-ден үлкен болғанша деп жұмыс істейміз. Және осы жерді тексереміз. If дейміз, n пайыз соңынан бастаймыз, 10-ға тең-тең не болса, 10-ға емес, я оңға бөлінген тең-тең 5 болса, немесе 5 емес, бұдан кіші болып қалса, онда бұл жерде print жоқ деп шығарамыз да? Жоқ. Және break деп шығарып жүреміз. Әйтпесе, мына жерде else деген нәрсе бар, бірақ ол else дегенде маған әйтпесе деген нәрсе мына жерге қосып отырамыз. Нені? Қосып отырсақ та n-ді бөліп отыру керек біз негізі 10-ға. Әйтпесе шексіздік келіп қалады. Және мына жерде print я деп шығарасыз. Яде. Міне осы жерден мынау сандарды беріп көрейік. Екі түрлі мысалды. 5, 6, 5, 9, 8, 6, 7. Я, міне 6, 7. Я дейді. Екінші сан 9, 7, 7, 4, 7, 9. Бұл жерде жоқ деп шықты. Міне нәтиже осылай оңай шығады. Бұл түсінікті шығар. Өйткені мына жағдайда, бізде мына жағдайда брейк орындалған жоқ. Сөйтті да, мына соңына я шықты. Мына жағдайда 4 кездесіп қалды да, сөйтті да брейк орындалып қалды да, мына орындалмай қалды.
Yine olsa şart. Yani blok şeman da bayağı bu tür değer mi değer biz mümkün değil şart yaptı. Müjde de blok şeman olacak sorunuyuz. Birinci ikinci parçalı programın kodun talanda iki programın else bloğunu kısmiyeti tutunken bir yerler. Yani özlerimiz tutunken bu alasta kanda ekip. For cycle algoritm blok şemasını kurup onu usta sunumlar dedi. Bağala break continue else cycle nuskaların negizgi uksastıklar mermarşlıktan salıstıra otur bağala dedi. Бұл нұсқалар программа құруда маңызды қандай? Программа құрудың қаншалықты жеңілдетеді оны. Иә, бұл жерде міне бағалаған кезде бұлардың өзінің қызметтері бар, өзінің нелері бар. Бұл жерде негізгі нәрсе, әрқайсының өзінің қызметі бар, бірақ менің ойымша ең үлкен жоғары тұрған ол break. Себебі break деген сөз ол бірден циклдан шығарып жібереді. Содан кейін тұратын нәрсе ол continue мен else меніңше. Себебі continue ол келесі қадамға жүретін болса, else ол. Ал егер break орындалған кезде ол сізді Әлхамдулла кешіріңдер. Ол else және continue болған кезде ол сол циклді толықтай аяқтайды. Сол үшін break-тің күші бағалырақ бұл жерде. Меніңше ана күші мықты. Енді салыстырған кезде break және continue ол менің блогының ішінде тұрады. Сол цикл блогының ішінде тұрады. Яғни соның ішінде. Ал else осы аяқталғаннан кейін ол да тиесілі туысқан, яғни дальний туысқан деп айтамын ғой. Ағайынды туысқандар ғой енді. Ол осылар орындалып болғаннан кейінгі нәрсе, яғни осы ішінде break орындалмаса, онда else орындалады. Міне, осы екеуі бір-біріне кері туысқандар ғой, былайша айтқанда. Else бар жерде, else емес, break бар жерде else орындалмайды. Break болмаған кезде ғана else жүреді. То есть break-тен қорқады ғой else әрдайым. Else break-тен қорқады. Соны біліңіз. Міне. Сонымен тапсырмаларды да қарап шығайық. Бұл жерде бізде 3 есеп және 3 тапсырмасы берілген екен. Оқып шығайық. Бұл жерде бітеді. Бірінші есеп бойынша n натурал саны берілген, сол санның цифрлары арасында 7 цифры болса, цикл жұмысын тоқтатып, error әйтпесе санның цифрлы қосындысын экранға шығарады программа құрып. Бұл енді оңай есеп. Бұл жерде while мен шығарсақ та болады. Енді while мен шығара берейік, себебі while бізде оңай. Бұл жерде мынандай нәрсе бар. Бұл жерде тура осы нәрсе, бірақ егер арасында мына 7-ге тең болған кезде деп жазсақ, 7-ге тең болса error. Және егер болмаса, онда не болады? Қосындысы, яғни мына жерде s деген алғашқы мәнін береміз. S деген 0 болатын болса, және осы жерден біз қосып отырамыз. S қосу деген 1. Біріміз нені? N пайыз 10-ға. Яғни қалып несін, соңғы сандарын сөйлейміз да, мына жерге нәтиже S шығарамыз. Сонда мынау нәтиже бойынша егер де n дегенімізді кете берсін, 92 5 7 6 болса біздің жағдайда, егер де 92 болса, біздің жағдайда error деген сөз шығу керек. Екінші мысалда 1 2 3 4 5 6 болатын болса, біздің жағдайда 21 деген сөз. Міне осылай есеп оңай шығады. Енді келесі екінші есеп. Латын әріптерінен құралған L жол берілген, осы жолда K әріпі кездесе ме? Анықта, егер іздеген әріп кездесе, онда бар, ал кездеспесе жоқ деген. Бұл жерде де F else пен бүкіл цикл жүріп өтеміз де. Кездесіп қалғанда break, яғни біткеннен кейін else жоқ деп жазсақ, яғни бар болған кезде break, бар, жоқ болса болмаса else цикл барлығы аяқтайды да, сөйтеді де else-ті шығарып береді. Өйткені break-тен қорқады ғой. Бұл жерде енді for loop-пен жүрейік. For loop-пен s тең input болатын болса. Және if дейміз, for loop-пен бойынша for i in s. Және if i тең не болса, k деген әріпіміз болса, онда break болады да. Бірақ break-ке дейін осы жерде бір тапсырманды нені айту керек, консольға шығарып жіберу керек. Бұл жерде бар деген сөз бар. Сөйтеміз ау, яғни бұл егер орындалмай қалған жағдайда else деп бүкіл циклды толықтай шығарамыз. Ол кезде барлығы өтеді де, сөйтеді де, бұл жерде жоқ дегенді сөз шығарамыз. Кіші әріппен жоқ деп кіші әріппен шығарамыз. Енді мысал ретінде жазып көрсетейік. Тура осы мысалды да алсақ болады. UH KGGFF. Мына жерде қарап отырсаңдар, K деген бар. Сонда бізде біздің нәтижеде бар деген жауап шығады. Енді тағы да бір мысал айтайық. Енді мен цифрлармен бере берейік, мен олар маңызды жоқ. Бұл жерде енді K деген жоқ екенін біліп отырмыз, бұл жердің арасында жоқ деп шығады міне. Міне осылай болмайды. Бұл екінші есебіміз еді. Үшінші есеп.
Uzunluğu birden 20'ye dayan bütün sandar men bir gana bölşek sanın tıratın tizbek berilgen. Bölşek san key jağdayda tizbekte kezespeu de mümkün. Yemde osu tizbekte bölşek bolsa onda sanın ornun aytpese jok jawabın ekrana şar. Öte bir kürdeli siyaqtı bırak oñay. Jäne mine jerde qarap otsañızlar programma tigine engizledi. Neyse, now degen sandar tigine jiret degen söz. Onu kalay şağırmız. Tigine degen nerseni siz de tüsünüzde bu tümen qaray jiret degen söz. Negizde now simayğa waqtı ay neni jaqsız istebesin ikken now tümen qaray jiret degen. Bizde alqaşqa sandar mändiri bar. Input, yani alqaşqa sandar. Şitemizde for i in range. N-ğa deyin deyimiz. Ülken n degen nerse osın barlığın sanıp şağır. Jürüp ötetti. A degen sanımız bar. Endi qarañızlar, me jerde nen nersen kerek? Bu yerde qarap otsañızlar integer deb ala olmaymız. Integer deb alatın bolsaq, mınanı bizde bölçek sanı deb bolğandan birden integer deb qaytıp çıxarmaq mümkin. Sol üçin, endi qaran, sol üçin istəyimiz. Sol üçin bir yolumen sizler bitseñizler boladı. Float deb alsañızlar boladı. Birden float-qa tekseresizler, float-qa. Kitesde bu yer input beres. Bu float degen nərse, bu naqt sandar bo, naqt sandarga ayın biz alında integer deb yazatamız, biraq biz jaqta biz bölçek ne naqtsan nemese bütün san ekenin tekserip koyuyoruz. Sol üçin biz jerde float deb birden al. Eger deyimiz if deyimiz endi qarañızlar. Qay kezde break orındalu kerek? Eger de ol bölçek eger de ol float san bolsa. Onu qalay tekseremiz? Eger esteringizde bar bolsa, jalpı integer degen nerse bar. Integer a degen teng-teng integer integerimiz A деген нәрсе бар. Мына не деген сөз? Мына бізде алғашқы бір мәніміз бүтін сан болса, ол бір-біріне тең болады, иә? Егер де осы екеуі тең емес болып қалса, мысалы, 32.5 шықты. Мына интегерге айналдырғанда 32 болып қалады, бірақ шын мәні тең емес қой. Осы жағдайда break шығу керек. Бірақ break шықса да индекс жүру керек. Индекс дегеніміз бұл жерде print мына индексі, бірақ индекс 0-дан жүріп отыр ғой. Мен жерде 4 сондықтан қосу 1 деп алғанбыз біз. Яғни индекс тең не жерге ай қосу 1 деп алу керек. Себебі бізде range индекс әрдайым 0 мен жүріп отыр. Әйтпесе, не жерде әйтпесе деген нәрсе бар, ол қалай? Жай ғана else деп алып, осын барлығын аяғына жүргеннен кейін, бұл жерде тізбекте print жоқ деп шығара саламыз. Жоқ деп шығара саламыз. Міне. Енді осы мысалды көрсетіп берейік. Бұл жерде индекс шығу керек бізге. 6 деген алғашқы санды береміз де, енді мәндер берші. 45 69 327 енді қараңыз 32.5 міне бірден тоқтатып тастап өйткені индекс 4 деп шығарып берді. Енді тағы бір мысал келді, тура 6 бірақ бүтін бөлшек санды бермейік. Мен бөлшек санды берді тұр қайсысын. Екінші мысал ретінде мына жерге тағы да бір 6 санды берейік та, бірақ бүтін сандары болмасын. Ай, бүтін да, бөлшек сандар болмасын, мен үлкен сан болсын. Мұның арасын барлығын оқып шықты да, бөлшек, яғни бөлшек бөлшек емес екен, нақт сан емес екен тексерді да, яғни бұның арасын жоқ болған деген жоқ деп шығарып берді. Міне осылай. Мен бұл жерде негізгі нәрсе мынаны тексердім. Не үшін? Себебі мына жерде көрсетіп осылай. Біз білеміз, мысалы, A деген санымыз мынандай болсын, иә. Егер осыны integer A дейтін болсақ, бұл өзіне тең ғой. Енді қараңыздар. Енді бізде P деген нәрсеміз бар, иә. P деген 3.14 қой. Егер бұл интегерге айналдыратын болсақ, бұл пи деген санды. Бізде мына 3 қой. Енді мен мынандай қылып шарт қойдым. Интегер пи мысалы тең емес. Иә, тең болатын болса, мысалы пиге. Біздің жағдай тең емес қой. Бұл жерде false шығады. Бірақ мына жерде мен true болатын жағдайды қарастырдым. Себебі if true болған жағдайда ақсын қарасын. Ол үшін мынау жағдайды мен жай ғана мына жерге тең емес болып қалса дедім. Яғни бүтін санымен тең емес болып қалса true болды. Сол кезде ғана осы шарт орындалды. Яғни if әрдайым true шартты орындап береді. Мысалы қалай істесек болады? Егер енді қараңыздар, тағы да бір мысал ғой. B тең 12.0 болсын, иә? Және енді қараңыздар, бұл өйткені type деген нәрсе бар ма? Бұл B деген type-ымыз, бұл бізде float. Ал мына A дегеніміз, мынау A деген мысалы 120, бұның type-ы, типі integer. Енді қараңыздар, мынау B деген типі, мына тип бойынша бізде 12. Осы integer B тең 12 болса өзіне тең ғой. Сонда integer B тең B-ға болған кезде бізде true шығып қалды. Бірақ мына шарт кезде міне былай болып тұр. B тең емес
B деген кезде бізде false шықты. False болса орындалмайды. Бұл міндетті түрде шарт true болған кезде ғана орындалады. Бұл түсініксіз ме қалай шығарамын? Екі мен осымен осылай есепті шығарамын. Енді бокс команда өздеріңіз құрсаңыздар ғой, егер жазылса. Міне осылай шығарасыздар. Енді үй тапсырмасы төменде берілген тақырып бойынша жоба жұмысын орындаға дейді. Міне басқару циклі қызметтерін түрлі. Енді оны өздеріңіз шығара бересіздер ғой. Ауызша келеді. Енді келесі сұрақтарға, енді келесі сабақ 4.7 алгоритм трассировкасына өтетін боламыз. Келесі сабақтарда жүздескенше сау аман болыңыздар. Егер осы видео ұнап жатса, лайк басып, егер каналға тіркелмесеңіздер, тіркеліп менімен бірге болыңыздар.